Армысыз ағайын, менің есімім Арайлым. Мен сіздерге бүгін әке туралы айтпақпын. Әке әр қайсымызға Құдайдан берілген керемет сый екен біліп жүргеніміз абзал. Менің бүгінгі оқиғамның кейіпкері әке мен керемет қарым-қатынастың қадірін білмей жүрген кейіпкер. Жалпы, біз өмірде, отбасында әкенің қадірін біліп жүрміз бе? Әлде шынайы қадірін түсінбей жүрміз бе? Осы оқиғаны төменде баяндап береміз. Соған Дамир ғой, мұхаман тұрған. Я білмей, сөзге түсінбейді бір. Не істейін? Давай. Я Дамир? Не? Жүрші болайсын? Жүр.
Сен не? Болмайтын нәрсе үшін шақырып тұрсың ба? Сен де болмайтын нәрсеге ола. Әңгіме айтып тұрған жоқсың ба маған? Е? Қойсай, қой. Мен кім екенін білесің ба? А? Тұрған жерімде жоқ қыл жүремін. Жауап бересің ба сөзіне? Мүмкін керісінше шығар. Мен әкем кім екенін білмейсің ба не? Білем. Прокурор. И что? Вот именно прокурор. Е? Тығатын жерінде тығып жібереді сен. Мен де әкем бірдей бір адам. Білесің ба? Сен әкем бар ма не? Е, Дамир, артып кетпе. Мен де әкем мықты адам. Кім ол? Салық. Салық. Сал инспекциясын. Қатырдың. Басқа маманды ойлап тауып алмадың ба? Е, Дамир. Е? Жігіттен қорқақ сияқты қашып бара жатырмын. Ал асықпай тамағыңды ішіп ал балам. Бүгіндікке ешнәрсе жемеген сияқтысың ғой. Не болып қалды балам? Көңілгем жоқ сияқты ғой. Маған ақша керек. Ақша? Кеше ғана берген едім ғой. Кеше ол кеше. Маған ертеңге керек. Жарайды, жарайды балам. Тауып берем. Уайымдама тамағыңды іш. Жұмыстарыңыз қалай? Жақсы балам. Жұрттардан салық жинап жүрсіз ба? Оны неге сұрадым? Жай, біреудің әкелері прокурор, біреулерді депутат. Бізді кім білмейсің? Е, ал сенің әкең салықта ғой. Мен қазір базарға ауыстырып жіберген. Сол жақтан салық жинаймын. Әр қызметкерге осылай бөліп береді. Біреулер сауда үйлерінде, біреулер бар, жеке кәсіпкерлермен жұмыс істейді. Ал енді біреулер базарда, мал базарда дегендей, ал менікі сол ішімен базар жұмыс. Құрт ойым десеңізші, онда базардағылар сізді көрсе қашатын жүр? Жоқ, қашпайды балам. Қайта салықтарын қуана төлейді. Базардағылар жақсы ғой. Жоғай, оны айтып жатқан жоқ мұн, анам мұныңызды көрсе деймін. Мұныңыз қалай, жазылып қалды ма? Аллаға шүкір балам, жазылып қалды мұрным. Базардан салық жинайтын адамға 25 деген түк емес шығар онда. Иә, әрине. Тауып берем балам. Уайымдама. Болды, болды. Тамағыңыз үшін.
Sağlık için oraya gittiniz mi? Ya. Kıp kısık oldun mu? Yok. Cihol. En demde almışsa satın gelinim. Rahmiyet. Sonra ne istiyemiz bugün? Bilmiyim. Seni? Adal kıp kalırayık. Okey. Bak bir neye değil. Tüm saat 12'den yıkaydım bütün söz yok. Gerçek mi? Makul. Samgar. Hı? Nesin akşası? Kep kaldın mı? Ya. Bugün 15'i koy. Gerçekten son gün. Ne istiyemiz? Tölye alamız ba? Tölye alamız ba deyin de. Koy şimdi. Ақша жоқ демеш. Сенде ақша жоқ деген, суда балық жоқ деген сияқты ғой. Мойындамаш, бар ақша. Бар, табамыз. Қанша еді? 65 мың ғой сол баяғы. Қазір. Алло. Қалай сап? Ya ya. Ne oldu deyince bana akşa erkek durdu o. Üyge barğın sonu düşünürüm. Baktırıp jöresi bol mağın. Kança deyince bir azın oluq 70 deyince erkek durdu. Hı-hı. Jaksı. Can. Aytım o barlıq şişin ettim. Кеттік. Самғат, жаным сен мас болып қалыпсың ғой? Біз клубтан шығамыз дегенше таң атып кеткен ғой. Тіпті күзетші ұйықтап отыр әлі. Ей, жаным ғой. Өзім білем. Қаншаға дейін жүрсем де өзім білем. Түсінікті ма? Үшкен мен әкем. Білесің бе кім екенін мен әкемнің? Кім? Салық инспектор. Білесің ба ол не істейтін сен, жан? Не істейді? Ақша. Ақша жинай. Жүрсе де қалтасында ақша, тұрса да ақша. Қалтасында мынандай топ ақша тұрады. Вау.
kitti koy. Tak şu da sen anam bunu adam kasına cırcırsın can. Şu yüzünü kurdun mu? Ya? Ya? Nesiye dedin akşa tabuldu. Nesiye dedin tabuldu akşa. Kişi kulpta var emes mi? Adı sındırdık ya. Hı hı. 44 tüle tüle de. Kim toptu? Әрине мен жаным сосын ойымдамасы любой момент құр любой. Болды болды түсіндім. Жаным үйге қайтарышы. Таң атты мен ұйқым келіп тұр. Sizde kaşan gelip de kutup oturum. Ne yapıp kaldım oğlum? Karın açtı geldim mi? Kazır. Kazır kutup otur. Alo. Alo. Ya aitsaydı mı ne? Alo. Ay söylesi. Alo. Алло. Мына телефон бузлайын деп. Жап жаңасы керек еді маған. Балам. Мынаны амалдап пайдалана тұрсай. Ой, әпергіңіз келмей тұр ма сонда? Неге? Әперемін. Ойымда ма тек... Әке білесе, жартып диплом алған жоқпын. Бір азына олақ маған көмек түсе тұрсаңызшы. Өзім бір бизнес ашайыншы, мен сізге қарамайым. Өз күнімді өзім көріп кетем. Тек маған бір жәрдем етсеңіз болды. Ол өзі қанша тұрады? Бір ары кетсе азына олақ 400-500 мың ғана. Қанша? Ой, бір қанша деп 10 миллион естігенде айттыңыз ғой. Ары кетсе 400-500. Қазір шай қайнап қалған шығар. Көріп бөлейін. Ақшасын қиматтағы. Неге шақырдың мені? Мен де әлі сабақ біткен жоқ қой. Қаз іздеп қалса? Болмаса шешеміз. Саған айтып оңай ғой, сен байдың баласысың ғой. Шүкір, шүкір, Құдайға шүкір. Шешеміз. Маған айтшы дейсіз не болды? Қызықпашы, Самира. Қаз мен барлығын айтып алайын. Жарай ма? Иә. Қысқасы бар ғой. Мен... Маған тұрмаса шешем. Не? Не дегеніңіз? Маған тұрмысқа шықшы деп тұрмын. Сен оған өзің дайынсың ба? Әрине дайынмын жан. Қалың малың ары кетсе 2 миллион шығар. Мен ойланайын сәл. Ойланамын дегенде сә? Әлде мені жақсы көрмейсің ба? Жақсы көрем. Мұнда я деген жауабын күтемін. Сен я десең болды, мен барлығын өзім реттеймін. Я.
Әкесізді күтіп тұрған едім. Сөйлесу керек. Солай әке. Мынау ойланбаған жерден болып отыр ғой. Әке, енді не істейміз? Уақыт созба. Жасым болса 25-тен асты. Үйленейін. Сізді немерелі қылайын. Енді дұрыс қой. Бірақ білгенімше осылай айтатыныз. Демек, үйлендіргіңіз келмейді ғой. Үйлендірмей ақ қойыңыз. Өзім табам ақшаны, өзім ақ үйленемін. Жүре беріңіз осылай сараң болып. Самғат, мен сені үйлендірмеймін дедім бе? Енді? Мына сөзіңізді мен оқуға болады? Жұрттың әкелері балаларына үйленді. Ал сіз болсаңыз. Мен сені үйлендірмеймін деген жоқ мұғой. Тек анау. Не? Тек не? Ақшаң жетпей ма? Маған келгенде өмір ақша жетпейтші болсын. Қойыңызша. Барып шығар шығар. Балам, тұр. Сөйлесуіміз керек. Тұра ғой. Айта беріңіз. Сен мені дұрыс түсінбей қалдың негізі. Енді қалай түсінуім керек? Балам, үйленесің. Бәрі де жақсы болады. Тойымды дүркіретіп тұрып жасап берем. Ол өзі қай жақтың қызы, кім ол қыз? Жақсы қыз әке. Қаланың қызы ғой. Есімі Сәбира. Сәбира? Иә. Есімі әдемі екен. Ал өзі одан да әдемі. Ең бастысы мені жақсы көреді. Ал мен оны оған енді қанша ақша кетеді үйленуге? Енді азын аулақ бір 7-8 миллион ғана кетеді, болды. 7-8 миллион? Иә. Болды, болды. Табамыз, балам, табамыз. Бір нәрсесі болар. Тек сен маған ренжімеші, Райма. Не істейін? Қызға ресми түрде айта берейін ба? Тоқтай тұр. Айтқанда былай ғой. Ең алдымен ақша табайық. Әке, базарға бір кіріп шықсаңыз болды, ақша дайын ғой.
bilesin bu yüzden. Ha? Ben kim yiyeyim bilesin be? Ben kolumdan bağırma gülü... İçkeni mi nekim? Sağlı inspektör. Bazarı kremi akşa, lüboy yerde akşa. Oktun mu? Oktum. Oksan sol. Samgat? Ne? Bugün ikinci nesen tölüydün kün. Son bugün. Ne mene böyle ya? Nege alasın sol kreditti? Nesi istiyemiz? Jetpegen eken alamın da? Jetpegen son amal jok alamın koy? He, jakşı olsun. Basta ortpaş ha. Öz ağırt duran basta ortpaş. Tüleyimiz. Alo? Pap? Kalayız. Samgat, ben sana bir nesi aytayın işte dedim. Ye? Yeah. Ne? Ben... Aytsın şimdi. Sen anı... ...ilenu degen de... ...koya turamza va. Ben akşa tapadım. Bastaldı mı? Bilginin musla artı katar tatınızdı. Şaşak. Zor balam. Не, балам, мен қазір ақша болмай тұр. Жинаймын. Міндетті түрде жинап үйлендіремін. Неге сонша сүмелексіз? Түсінбедім. Неге сүмелексіз деймін? Мен сүмелек емеспін. Енді ақшаңыз бола тұра бір балаңыз үйлендіре алмай. Kızga ne diyeyim ben? Onun eke şişesi beni tanıt. Olarga ne diyeyim? Kudalar mı ben özüm söylesem? Olar beni düşünüyordun şağın. Oy eke koyun şişe. Bökül armağında kök köşürdünüz o siz. Namıstanım siz diye ekim varın. Namıstanım. Yatınay. Balam tıkta. Balam. Tokta deyimin. Olay etme tokta. Oy jibenin işe. Jibermeyim sen daha da var. Jibenin işe deyimin. Şeysin. Samgat balam. Kusul dolgunuma karak durma. Menin otunum senin otuna. Şükür, bir жағалауға мың шағала. Күш жара,
kış şarap. Şek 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 yok. Yeah. Şeker şeker. Mamırdın aylık tını, kevdemesin de kökşöpten kıtını. Bulu kereke de menimen bir künde bulsa, jürgenimde bir külü. Küydürüp almak bolında, ıslık buladı jürek ımıtpasan jolında. Aynalan zolumdı, bırak kürsetme yüzümdü mündü. Bəlikte birde, bəlimde mündü teksen. Sözlerime meni. Ben seni aldamaymın. Bul ajayıp əlemnin. Öleni toxtamaydı. Jol, qara közlerime qara. Bir demalıp tındaşı. Senin jalğız anaşı. Eş qarşan qartaymaydı. Ne istedin boldum endi? Bilmeyim janım, bilmeyim. Мен үйдегілерге айтып қойдым. Артқа шегінер жол жоқ менде енді. Түсініп тұрмын жан, түсініп тұрмын. Бірақ мен де түсінуге тырысшы. Не мен аласың? Не үйдегілер мені мәжбүрлеп басқа біреуге береді. Барлығына әкем мен әліше. Басына өте беріп алып енді. Сенің және менің бақытым үшін сенің әкеңнің қандай жұмысы бар? Ол кісінің не басының іскені бар? Жан, қойшы, қойшы. Бүгін әкеме барамдап, бөлек шығатынды айтам. Бұрыннан осылай істеу керек еді. Тоқташ. Сен бұл кісіні танисың ба? Не болды саған? Не болды? Ештеңе. Жүр кеттік, болшы, болшы. Салғы инспектор міндеңіз. Қалай шайке? А? Осы уақытқа дейін мен алдап келгеніңіз бе? Алдайтында не істедім мен сізге? Салғы инспектор міндеп неге алдандыңыз мені? Айтыңызшы. Егер мен саған шынымды айтсам, сен менімен мақтанар ма едің, а? Жоқ. Қайта керісінше, намыстанатын едім ғой. Сондықтан да мен саған айтқым келмеді.
Ostan sonu 10 yıl burun men jumıstan şıkıp ketkenmin. Sodan beri osı bazarda arba iterişi olup jürmin. Arba iterip kalay akşa tavıp jürsiz. Jumıs istedim. Arbağa iki esе etip zattar salatmın. Karızga da suradım. Balam, mağan en bastısı sen bilmey. Dəl osı kalpında vaqtı bol jürgenimdi körüp et. Әке, sonu osı vaqtqa dein sizin tapqanınızdı bosqa şaşırıp jürdim ba? Түн болған от, отырмын. Жоқ еке. Бүгіннен бастап бұл біздің ортақ жұмысымыз. Еке. Кешіріңіз. Ақмақ болуыңызды кешіріңіз, өтініш. Сізге көрсеткен жамандығым үшін кешіріңіз. Üstünüzge jab-jağa kostüm şalbar kiyip, salgı inspektörümün dep jumısqa ketesiz. Bırak osında gelip ostıra degensiz o. Nege sondaysızlar ekeleri? Nege sonşalıkta da balalarınızı jaqsı köresizler? Ekenin bäri birdey. Кеттік. Аман. Заттарды апарып тастайық. Жүріңіз. Кей адамдар өсіп жетілгенге дейін өз әкесін әлемдегі батыр деп бағалайды. Ал өскеннен кейін әкесінен артық масыл адам болмай жатады. Бұл дұрыс па? Әрине дұрыс емес. Бұл дегеніңіз қасірет. Құрметті қыз жігіттер, біз әкемізді барымызда бағалап, тірі кезінде оның қадірін білу керекпіз. Оларға бізден алтын, мансап, байлық та керек емес. Бар болғаны сіздерден ыстық ықылас пен мейірім ғана. Себебі бұл өмір, бұл сынақ.